атын Тахауи. Жасым 23-те. Негізі мені семейде туған, бірақ біз бір жасымда Алматыға көшіп келдік. Сондықтан мен өзімді алматылық деп санаймын. Құбылмалы күйлемін, не жасайтынымды білмеймін. Кішкене тігем, кішкене қол өнерге қолымды созамын. Нақты бір ең сүйікті түсім жоқ. Қара киімді жақсы көремін. Мен трансмаскулинді агендер персонамын. Ориентациям queer деп санаймын. Өйткені кезінде көп өзгерген, қазір queer деуге ыңғайлырақ. Ориентациям 5-6 сыныптан бері ашық деп ойлаймын. Бәріне мен би или пансексуал деп айта беретін. Гендерлік сәйкестік туралы мен 15-16 жасында кішкене аңғара бастадым. Тамблер блогпостын бәрін білетін шығар. Сол жерде гендерлер туралы бір пост шыққан лентама. Ішінде трансеркек пен гендерлік идентификаторларын көзге түсті. Сол екеуін көргенде барлығы бір орынға түскен сияқты болды. Кинодағыдай. Кішкентай кезінде екеуін дос қылдыртуға болатынын білмедім, қазір сияқты. Басқа трансжендар туралы оқуға да есіме түспеді. Қазір мен трансмаскулинді және агендер идентификаторларын қолданамын. Оған 8 жыл керек болды. Мүмкін жуырда қайтадан кішкене басқа идентификаторларды қолданатын шығармын. Қазірге солай. Сол мектепте жүргенде мен енді ғана басқа мектепке ауысқанмын. Мектептен тыс менің достарым болатын. Оларға бір күні чатта каминг-аут жасағанмын, бірақ олар менімен спорить етіп, мені кішкене қолдамады. Содан бері каминг-аут көп жасаған жоқ сияқтымын. Менің бір досым пайда болды, ЛГБТ. Соған ең бірінші адам ретінде мен сіз емеспін деп айтқанмын. Ол 17 жасында. Ата-аналарым білмейді, өйткені кішкене қорқамын, үйден шығарып жібереді, ұялтып. Қазақстанда жасым менімен бірдей адамдарға бәрібір сияқты. Бәрібір дегенде біз көбінесе бір глобаль нәрселерге көбірек көңіл бөлетін сияқтымыз. Олар транс адамдарды кішкене адамға санамайды деп ойладым. Өйткені көбінесе клубтарда транс әйелдер болғанда олар деп жүрген. Оған трансмизогиния де қатты әсер етеді. Қазақстанда да, барлық бүкіл әлемде де. Мен не байқағаным, қазақша сөйлейтін және қазақша білетін ЛГБТ адамдар Қазақстанда транс адамдарға мейірімділікпен қарайды. Бағана айтқандай, мен кішкене өмірдегі тұрмысымды әлі білмеймін. Нақты айта алмаймын. Қазақпен сөйлегенде өте ыңғайлы, бірақ біздің
ЛГБТ кішкентай қауымымыз тек қазақ адамдардан құралған жоқ. Сондықтан осы мәселені кішкене шешуге ынтамен бату керек деп ойлаймын. Қазір Қазақстан айналасында соғыс болып жатқаннан кейін кішкене қорқынышты ойлауға болашақ туралы. Бірақ жуырда Қазақстанда өзімді елестетемін. Өзің жаңа транс тапқан кісілерге айтатыным, қатты қорықпаңыз. Өмірді өзіңізді ыңғайлы сезіну үшін сүру керек деп ойлаймын. Қандай да кедергілер болмаса да басыңызды түсірмеңіз. Проблемаларыңыз көп болса да өкінбеңіз. Өмірге сүйіспеншілікпен қарауға тырысыңыз. Және де мен қолым ашық, маған жазуға болады.